Өзінің моншағы тұр. Это тербетпеңіз. Болады, бірақ тербетуге болмайды. Бұл не, да. А бұл даже тербетілетін бесік емес қой, да? Мына жерде жоқ қой. А, жоқ, бар, ар жағында болған, бір жағы түсіп қалған. Но и мы его не трогали. Вот. 19-шы ғасырдың. Смотрите, Тал емес, да? Посмотрите, как раньше делали. Из цельного. Гнули. Но это, видимо, уже оседлый, потому что те, кто кочует, они обычно талдан, чтобы легче было. Но нет, это кочевой, это еще кочевые были. Более поздние Мне кажется, бесіктер, у них другая форма. Мне кажется, это 19-шы довольно ғасыр десе. Не, не, тяжелый. Это, это как раз еще кочевали. Мне кажется, мынау ауыр уже отырықшы. Жоқ, жеп жеңіл, бірақ шеге бар. Сосын, жоқ, мынау шотпен нетілген, көрдіңіз ба, андай. Мынау реставрациядан өткен. А, солай ма? Да, иә, меніңше, мыналар, мына келіспей тұр, мыналар сондай. Мынау доскадар ғой, советский. Тақтайды. Тақтай. А мынау өзі болған, мынаны енді неткен, собрали. А, иә, ананы ортасын ана Шашылып қалмасын деп уже нете берген, а негізі